Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын әнші Нұргүл Әлғожаеваның отбасынан алып, ақын Талант Арғынғалидың, әнші Перизат Тұрарованың, актер Бекжан Керімбаевтың отбасыларына жолдаймыз. Жүрмеймісің, жолбарысым, Қобыланды сынды батырым, жасыңнан артық ақылың, жұлдызың туған жоғары, білемін, Қобылан, данасың. Дұға тиген ер едің, кезіңе келген дұшпанның, білемін, Қобылан, оңбасын. Осы қылған сапарға кетемін ертіп сені деп, әдейі келдім, жолбарысым. Сонда Қобылан сөйледі, әзіл айтып біледі, езу тартып күледі. Мінетін атым қолыңда, барар бармас жолымда хабар салып алайын, үйдегі құртқан біледі. 6 жыл болды баққалы, түндікпенен күн беріп, түтікпенен су беріп, бағымды бастан алмасын.